Армысыздар, ханымдар мен мырзалар! Мөлдір ханымның аукционына қош келдіңіздер. Бүгінгі сіздер келіп отырған аукционға математика пәнінің бақылау жұмысының жауаптары. Мөлдір ханымның сұрауы бойынша 10 алма. Сатуды бастаймыз. 10 алма 1, 10 алма 2, 12 алма. 12 алма, 12 алма, 12 алма 1, 12 алма 2, 15 алма. 15 алма, 15 алма 1, 17 алма. 17 алма. Тамаша, тамаша, кім көп айтады, кім көп айтады? 20 алма. 15-і қызыл, 5-і көк. 20 алма, 15 қызыл, 5 көк, 20 алма 1, 20 алма 2, 22 алма. 22 алма.